предложим, чтобы сделать единую ставку, не морочить голову крестьянским хозяйствам. Ну, это наше предложение. Это лишняя бюрократия, я думаю. Во-первых, это те же бюджетные деньги. Қайрат Дарқұлов алаяқтарға алданып қалды. Ол мал сатып алу үшін алыпсатарларға ақша берген. Қожалық иесі 2021 жылы аграрлық несие корпорациясынан мал шаруашылығын кеңейту мақсатында несие алған. Несиеге алған 90 миллион теңге көлеміндегі қаражатты арадағы дәнекерге беріп, мал алып келуін тапсырған. Бүгінде Қайраттың не ақшасын, не малын түгендей алмай жүргеніне жылдан астам уақыт өткен. 2021-де аграрный кредитный корпорация кредит алам, содан бір алаяқтарға тап болып, содан бір жылдан бері міне шешілмей айтқан шаруамыз шешіліп атыр, департамент экономическое расследование беріп, міне енді содан неміз шешімі шешіліп атыр. Соларға қандай жолмен шешілді? Осырғанда шешіліп атыр, әлі өткен жоқ, шешімі шығады өлі. Мал әкеліп береміз деп алды, содан ақша жоқ. Сол себепті, малда жоқ, ақша да жоқ. Қанша көлемде ақша? 90 миллион. Жәбірленуші мәселесімен экономикалық тергеп-тексеру департаментіне жүгінген. Қазіргі таңда іс қаралып жатыр. Департамент өкілі аталған азаматтың мәселесі бір ай көлемінде шешіледі дейді. Былтырғы жылы 2022 жылдың қорытындысы бойынша жалпы агрокомплекс саласында қысқаша айтатын болсақ, енді жаңа кредит бюджеттен кредиттеу саласында 6 қылмыстық іс қозғалған болатын. Қазіргі таңда 390 миллионға жаңағы бюджет қаражатын жымқыру дерегі бойынша қылмыстық іс тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Бүгінгі жалпы жиынның басты мақсаты Атамекен палатасында бүкіл шаруа Ақтөбе облысында шаруа қожалықтарын жинап жатырмыз. Сонымен қатар агрокредит корпорациясының өкілдерін келді бүгін. Жалпы бүгінгі күні проблемалық сұрақтар қаралатын болады. Осы бюджет кредит бағытта және де субсидиялау бағытында да шаруа қожалықтарын тыңдайтын боламыз. Айта кетейік, 2022 жылы бюджеттік несиені мақсатсыз жымқыру мәселесі бойынша 6 дерек тіркелді. Шығын көлемі 390 миллион теңге. Қазіргі таңда бюджет қаражатын жымқыру бабымен қылмыстық іс қозғалып, тергеу амалдары жүргізілуде. Ақбота Мұхамбетәлі, Сергей Калашников, Тәулік.